Сәлем достар, мен сіздерге бүгін Ализе Пуфи жібінен плед тоқудың жолын көрсететін болам. Ол үшін сіздер бірінші қандай көлемде тоқитын сантиметрмен өлшеп алып, сол өлшемге петляларды санап бөліп аламыз. Және де бір айта кететін жайт, егер сантиметрге өлшеген кезде 2-3 нені пледті артық алған, 2 плед артық алғаныңыз дұрыс болады. Өйткені қанша дегенмен тоққаннан кейін жиналады, сондықтан пледтің көлемі кішірейіп қалуы мүмкін. Мен сіздерге қазір 10 петля арқылы тоқып көрсетемін. Ең оңай қарапайым жолын көрсететін болам. Мінекей петляларымызды бүйтіп тегістеп алып аламыз. Бірінші 1, 2, 3, 4, 5. Одан кейін екінші қатарда мына петляларды кезекпен кезек өткізіп отырамыз. Мінекей. Әр петляның өзінен жұмыс петляларын өткізіп отырамыз. Және петляларға қарап отырмасаңыздар, арасында қалып кетуі мүмкін. Сол үшін жақсылап қарап отырып істегендеріңіз дұрыс. Ал егер қанша моток кетеді, оны қалай білеміз десеңіздер, мен описаниеға жазып кетем. Қанша мотоктан қанша метр сантиметрмен өлшеп алу керектігін жазып кетем. Міне бірінші қатарымыз бітті. Екінші қатарда да тура осылай жасайсыздар. Міне кезек-кезек әр петлядан өткізіп отырасыздар. Ең қарапайым, оңай әрі тез тоқылатын түрі бұл. Крючоксыз қолмен тоқимыз. Міне 3 қатар тоқыдым. Міне келесі қатар. Петляларды өткізгеннен кейін тартып қойыңыздар, сонда шығып кетпейді. Мінекей, осылай тартып қоясыздар. Міне төртінші қатар, өзіңіздің көлеміне қарай, пледтің көлеміне қарай осылай жасай бересіздер. Міне ешқандай қиындығы жоқ. Егер түсінбесеңіздер, комментарияға жазып кетіңіздер, қалай нені түсінбегендеріңізді жауап ретінде өзім түсіндіріп беретін боламын. Мінекей. Және тағы да айтатын кететін жайт, мына жердегі петляларымыз айналып кетпейді, бір тегіс болып түсу керек. Мұны қарасаңыздар, бір тегіс болып түскен. Осында қадағалағандарыңыз дұрыс. Егер петля айналып неғып кетсе, онда узорымыз басқаша болып кетеді. Сол үшін әдемі болып шығу үшін петляларды рет-ретімен өткізген дұрыс. Мінекей. Міне.
осындай әдемі болып шығады. Енді соңында қалай бітіреміз десеңіздер, көлемін тоқып болғаннан кейін міне былай аяқтайсыздар. Міне бірінші жіпті ішінен екінші петляны өткізесіз. Міне. Одан кейін екінші петляны үшінші петляны өткіземіз. Осылай кезек-кезек өткізіп, соңына дейін аяқтайсыздар. Міне осылай аяқтайсыздар. Осылай аяқтап, мына жерін қырқып алып, мынаған біріктіріп байлап тастайсыздар. Міне осындай әдемі болып шығады. Егер узор ұнаған болса, комментарияға өз ойларыңызды жазып кетіңіздер. Лайк басып, комментарияға өз ойларыңызды жазып кетіңіздер. Рахмет.